Алиша. Менің әкетайым танымал адам. Ол Гэтсби немесе жабайы жан-жануарлар стилінде сауық кештерін жиі ұйымдастырады. Кейде достарын жай шайға шақырады. Мен көбінесе бөлмемнен шықпаймын, музыка тыңдаймын. Кейде қонаққа келген жұлдыздар өздері келіп сыйлық сылайды. Олармен селфи жасаймыз, қолтаңбаларын қалдырып жатады. Бірақ өкінішке орай олардың бәрін тани бермеймін, әсіресе жастарды. Алайда ел алдында жүрген танымал жандардың бәрін білемін. Міне солай. Жұлдыздармен түскен суреттерді Инстаграмға салғанды ұнатамын. Мысалы, Сиямен бірге түскен немесе Джеймен музыка тыңдап отырғанымызды Инстаға саламын. Қазіргі кезде менің 3 миллионға тарта оқырманым бар. Күнделікті қажетіме жарататын қомақты қаражат түсіп тұрады. Бір күні бөлмеме Зендая кіріп келді. Екеуміз оның жаңа жігіті туралы сырластық. Білесіздер ме, мен оған өзімнің ақылымды айттым. Сен дедім, сезіміңді білдірме оған, ол өзі артынан жүгірсін. Сен деген қараш өзіңе, қандай керемет жансың, сымбаттысың, даусың қандай тамаша деп едім, әлгі қуанғаннан өзінің қымбат топигін беріп кетті. Ал бір күні Эминем келді. Жанкүйерлерім азайды, әндерім де мәз емес деп біраз мұңын шақты. Рас, ол аздап ішіп алған екен. Басу айтып, оны да кереуетке жатқызып ұйықтатып тастады. Жуырда кезекті сауық кеші ұйымдастырылды. Оған қатысушылар ешкім танымастай костюм киіп келулері тиіс болатын. Бірақ көбісі бетперделерін шешіп үлгерген еді. Әрине, қонаққа кімдердің келгенін көру маған да қызық болды. Анау вампирдің костюмдегі Билли Айлиш, ал бұрышта қорылдап жатқан банан киімдегі Мэдди Зиглер, әжетханада майысып қалған Лил Памп. Ал асханада мен Джастин Тимберлейкті көріп қалдым. Ол асығыс бетіне опа-далап жағып, төгіп алды. Эх, жігіттер-ай, косметика қолдануды білмейсіңдер ғой. Мүмкін бұл карнавалдық костюмның бір бөлігі шығар. Мен сені танып қойдым. Сен дей беріп едім, тсс деді ол. Менің осыны әкемді ешкімге айтпа деп асығыс маскасын киіп алды. Мен оған сыбырлап, сен Джастин Тимберлейксің ба деп сұрадым. Көзім бақырайып маған қарады да басын изеді. Сосын бір шақырту қағазын ұстатты. Концертке ме, әлде фестивальға ма, ол жағын аңғармадым. Артынан айғайлап, саған сақал жарасады екен дедім. Ол маған бұрылмастан маң-маң басып кете барды. Міне, жұлдыздар біздің үйге жиі қонаққа келіп тұрады. Бірақ бәрі менің атымды біле бермейді. Есесіне оларды мен жақсы танимын. Менің инстаграмдағы парақшамды қараңыздар. Жақында Селена Гомеспен суретке түстім. Бірақ оны танымайтын шығарсыздар, себебі ол маскада болды. Айтпақшы, Конор мен Серониннің жекпе-жегі қалай өтті? Егер менің оқиғам ұнаса, лайкты аямаңыздар. Пікір қалдырып каналға жазылуды да ұмытпаңыздар. Ал достар, видео ұнаса лайк бастың ба? Қане көрсетейік. Сен лайк бастың егерде, мынандай көк нәрсе шығатын болады. Міне осындай, оны сен көкке айналдырып жібересің. Ал видеоны лайк бастың ба? Сау бол онда. Ал біз видеоны аяқтаймыз. Сау.